ыбиянды барынша ырғап жырғап аюбайға ұзатып мамыттан алған қалың малдың қалдығын қайтарған соң біздің үй мал мүліктен мүлдем тақырланып көпке дейін түзеле алмай жүрді өгей шешеміз осы тарыққан сәттерімізде әкеме тиісе беретінді шығарып алды қазаныңда май қалмады қатықталған шай қалмады жайғасатын жай қалмады бір қызымызды ұзатамыз деп аш өзек етіп ұлытып қоймақпысың деген сөздер жие естіле берді бір беткей әкем мұндай сөзге шыдай алмады әйелінің төркіндерін шақырды да бәрінің басы қосылған соң өкімді сөз айтты ағат кетсем айып көрмеңіздер бірақ осыншама қартайған шағымда қаңқу сөз естем деген жоқ едім өгей деп өңменінен итермес өзім деп бауырына басар деп ем балаларымды адасқан екем кеш болса да жөнімді табайын табалау табына күйгенше жалғыздықпен жағаласып өткенім жақсы қыздарыңызды ала кетсеңіздер екен салғыласып отыр алатын жайым жоқ деді Солақ екен өге шешеміздің апасы қызына ұрысып қуырып жеп жібере жаздады әкем мұндай ашық әңгіменің арасында болғысы келмей әлиман екеумізді әжемнің үйіне алып кетті бұл оқиға әжеме әсіресе қатты батып кетті көзіне жас алып қамыға берді. шешемізді еске түсіріп қайран ырымалды келінім ай разияшым маңдайыма сыймай кеттің ау оны алғанша мені алмадың ба тәңірім деп отырып алды қойыңызшы апа тағдырмен тәжікелесер шама бар ма менде онан да немерелеріңіздің тілеуін тілесеңізші деген әкеме әжем бар ашуын төкті немене мені жаңа туды деп пе менің тілегім сендердің бірліктерің мен тірліктерің емес пе қойдым апа қойдым деп әкем күле берді бұл кезде екінші үйдегі кісілер де өзара кеңесіп біткен еді екі үй бас қосып отырып бір бірінен кешірім сұрасты шешеміз абайламай айтып қалыппын енді ондай қайталанбайды деп уәде берді шешесі қарағым момыш қызымды алып отырған соң сен де баламсың анам десең бір жолға тілегімді қайтарма татулықтарың бұзылмасын енді ерні қыбырлап бейпіл сөзге үйір болса қызымның жөн терісін сыпырсаң да ризамын деді. сөйтіп бұл үйде керіс қайталанбайтын болып шықты бәріміз соған қуандық мен әпкемнің үйіне жиі баратынмын аюбай жездем де ат ізін суытпай келуші еді үйде екі үш күн болып біраз шаруаны тындыратын жер жыртып дән сеуіп беретін шөп жинап қырма бастыратын өз туыстарына балдызым жас атам шал үлкен ұлындай болғандықтан үй төрлігін бітіріп берейін де дейтін келесі жылы әжем ауырды көп жатқан жоқ төсекке құлаған соң үш күннен кейін әкемді қасына шақыртты ентігіп жиі демалып денесі от боп жанып жатқандай еді ақ жастыққа селдіреп шашылған бозғылт шашы үлбіреп тұр әжімдері қатпарланып әбден қартайған өңін онан сайын қажытып жібергендей алайда әжем ешбір қиналмаған кісідей дыбыс шығармай сабырлы жатыр қайда әлде бір сапарға дайындалғандай көңілі бір біртүрлі көтеріңкі сияқты әкем келіп қасына отырғанда әжем мейірлене көз тастады момысжан деді әлден соң даусы қалтырап қыздарым мен немерелеріме хабаршы жібер жүздесіп қоштасайын Қойыңшы апа оныңыз не деп әкем шошып түсті сен алдымен сөз тыңдабал деп әжем қатал әмір етті Тауып іздеп таусылмай ақ қой әзірше молданың да керегі жоқ онан да момынқұл екеуің кезектесіп қасыма келіп отырыңдар тәңірден иманымды тілеп мінәжат етіңдер аз ғана тыныс алып әжем ойланып жатты да сөзін жалғады серкебайды шақырма бәріңе айқайлап әңгір таяқ ойнатып жүрер ал егер өзі келіп қалса момынқұл көзіне түсіп көңілін бұза бермесін әкем әлдене айтпақ боп оңтайланып еді әжем тыңдаған жоқ бар бар енді айтқанымды орында деп сабырлы әрі қатал сөйледі қыз кезі еді бәріміз үрейленіп аяғымыздың ұшынан басып жүрміз әкем мен көкем кезектесіп әжемнің қасында отырады бізді кіргізбей қойды әйелдер әжемнің киімдерін қағып сілкіп жоып шайып әлек боп жатыр үш күннің ішінде хабар алған екі қызы мен үбиян әпкемде жиналып еді сонда ғана әжем бәрімізді өзіне шақыртты біз кіргенде әжем жастыққа сүйеніп әрең бас көтеріп отыр екен ал шырақтарым менің де аттанар сәтім жеткен сияқты деп барып деміп алды сөйтті де болмашы езу тартып сөзін жалғады кәне маған деген жасау жабдықтарыңды көрсетіңдерші мұны естігенде үлкен апамыз пияж көзіне жас алып дауыс шығарып еді әжем әмірлі үнмен тыйып тастады көз жасыңды көрсетпе былай әкем қинала отырып қолы қалтырап әжеме арналған бұйымдарды көрсете бастады содан соң әжем момынқұл көкемді қасына отырғызды да құран жолдарын дауыстатып оқытып көрді әжем тап қазір көз жұмады екен деп үрейленген бәріміздің де зәре құтымыз қалған жоқ әсіресе қолына құран ұстаған көкем бір түрлі өзін игере алмай теңселіп кетті құран бетін әзер ашып отыр сол күйі даусы бұзылып оқи бастап еді әжем қолынан ұстап тоқтатты е э, баламай, ай бисмилля рахман рахимді қайда тастап кеттің қайтадан баста деді бисмилля рахман рахим ағозу ағозубиллә имини шайтан раджим деп көкем даусы сүреніп қайта оқыды әжем көзін жұмып бір түрлі рахаттанғандай біраз тыңдап жатты сонан соң бәрімізге тіл қатты ал енді шырақтарым барып демалыңдар тағы да өзім шақыртамын деді біз екінші бөлмеге кеттік сәлден соң көкемді қалдырып әкем де шықты кенет үрейлі үн бәріміздің миымызға ине шаншығандай дегбірімізді алып жіберді апамның жайы нашарлап барады апам әлсіреп барады көкемнің осы даусы бәрімізді төсектен жұлып жұлып алды әкем жүре күйініп жүгіріп барады таң қылаң беріп келеді екен алиман екеуміз әжемнің үйіне жақындағанымызда шеткі көршіміз аршабектің үйінен таңды ауаны қақ тілген әйелдің ащы даусы естілді оған зер салуға мұрша қайда жүгіріп ішке кірдік әкем аурудың бас жағында дауыстап құран оқып дем салып отыр екен әжемнің көзі жұмулы кірпігі болар болмас қыбырлағандай көкем көзіне жас алып апа апатай деп әлдене айтпақ еді әкем зекіріп тастады дем салып болғанша тыныш отыр осы сәтте әжемнің кеудесі сәл көтерілді де аузын ашып дем жұтқандай болды да сұлық түсті әкем жасқа булығып хош бол анашым ақ сүтіңді кеше көр деді де әжемнің бетін ақ матамен бүркеді көкем мен жеңешем көз жасына ерік беріп бар зарымен дауыс салды айнабек келіп әкеме көңіл айтып өзгелерден сабыр тіледі бүгін таңда тәңірім бір сүйікті құлын өзіне алып біреуін бізге жіберіпті шүкіршілік етейік ет деді біз сонда барып түсіндік әлгі ашы дауыс айнабектің әйелінің толғақ үстіндегі үні екен жарық дүниеге жас нәресте қыз келген екен кейін ол қызға әжемнің атын беріп әжемнің қызы атанып кетіп еді ауыл тегіс жиналып қалды ауланың қары күреліп оңаша үйге әжемнің денесі қойылды жиналған ағайын туғандар күзетіп отырды әр жақтан апамай, апамай деп дауыс салып келген жақындарымыз мол еді үйімізде қазан көтерілмей келгендер көршілердің әкелген тамағынан дәм татысты сүйекті үйде түнетіп шыққан соң ертеңіне жаназа шығаруға қамданды ел өте көп жиналған екен ауыл ауылға ата атаға арнап жыртыс жыртылды осылайша менің ең сүйікті әжеммен қоштасқан едік әжемді апта сайын еске алып жұма күндері шырақ жағатынбыз көкем құран түсіретін үлкеннің өлімінің арты той деп әншейін көңіл жұбату үшін айтылған сөз екен әжеміздің жоқтығы алғашқы күннен ақ сезіліп көпке дейін жетімсіреп жүрдік әжемді әсіресе көкем көбірек сағынғандай еді үйде бір түрлі ауыр зіл меңдеп алып еңсемізді көтертпей қойды бұрынғы ашық жарқын әңгімеден тыйылып үй іші күбірге көшкендей көкем болса шалқадан жатып алып көкке телмірумен болады меңзең күйден арыла алмай ауыр күрсінеді мұндай сәттерде оны әкем сейілткісі келіп әрі бері жұмсап тірлікке араластырғысы келеді Момынтай дейтін әкем баяу үнмен басыңды көтерші шырағым сейілсеңші бар малды жайғап қайта ғой көкем үн түнсіз орнынан сүйретіліп тұрады да ілби басып далаға шыға береді сыртқа шыққан соң қой ешкіні суарып шөп шашады да сонан кейін жүресінен отырып алып бейжай күйі қыла береді әкем енді оны үйге шақырады тұр енді ішке кір шай ішейік көкем тағы да үн түнсіз орнынан тұрып әкемнің соңынан ілесе береді күннен күнге қабағы қатып кірпігі ілініп барады баяғы қуақы мінезі содырлау қылығынан жұрнақ та қалмағандай бәріміз де қолбасшысынан айрылған жауынгердей жалтақтаумен жүреміз әжем үйге кіріп келетіндей үнсіз күтеміз біз әжемнің зілсіз айғайын мейірбан тілегін қатал мінезін қайырымды жүрегін адалдығы мен ақ батасын әбден аңсадық әжем бардағы алаңсыз дәурен басымыздан кетіп әр қайсымыз енді ғана тірлік қамын ойластырғандаймыз алайда қайсысы да әжем сияқты ұйтқы болар міндеттен қаймыға ма әйтеуір әлі біреу де бел шешіп берік мінез көрсете алған жоқ түс көргендей аңтарылған сәтімізден әжем келіп құтқарар ма еді қайдан болсын ондай күн күн өткен сайын ардақты ана бізден алыстай берген екен атамнан қалған ағаш төсекке енді әжем жата алмайды үйдің сол қанатында жиюлы күйі тұр бұл төсек атам мен әжемнің көзіндей қымбат қой қараған сайын қамыға береміз түнде сол төсектің баяу сықыры әжемнің қақырынған үні естілгендей елеңдейтінді шығардық сөйтіп жүргенде әжемнің жетісі де қырқы да өтіп кетіп еді ел жиылып құран оқып тие берсін айтысқан иә қазекем жаңа келген нәрестеге жан тәнімен қуана да білетін қазаға қалың жұрт боп қайғыра да білетін халық қой шіркін бұл кезде әкем алпысқа шығып қалған еді мен ес білгелі оның самайында ақ бар болатын алайда әжемнің тірісінде ешкім де әкемді жасы ұлқайған қария деп елемейтін өйткені өлу өлгенше әжем әкемді балапаным деп өтті ғой әжем барда ол жай ғана біздің үйдің үлкені болатын енді ауылдың ақсақалдары қатарына қосылыпты сөзі де өсиетке жақындап бізге арғы бергіден әңгіме айтып отыратынды шығарды біз үйіміз біз елміз біз халықпыз адам туады адам өледі ал халық ешқашан өлмек емес қарақтарым дейтін ол бір анадан екі ұл алты қыз қалыппыз ал немерелері аллаға шүкір баршылық қой бір еменнен отыз бір бұтақ жайыпты сендерден де ұрпақ тарап өніп өсесіңдер әлі деді әкем өсиетін осылай шүкіршілікпен аяқтаушы еді көктемде біздің үй кузьма гончаров деген орыс мұжығымен ортақтасатын ол жерен сақал қызғылт қабақ бет аузын әжім басқан жұқалтаң шал еді өзінің бала шағасы көп үлкен ұлын сашке одан кейінгісін никадей, үшіншісін тишко төртіншісін кирилля және менің құрдасымды басел деп отырушы едік кемпірін мәтке екі келінін сәнке және мәнке дейтінбіз қазақтар кісінің мінез құлқына жүріс тұрысына сөзі мен өзіне қарай ат қойғыш халық қой қызыл жагор григорийді жүгері дмитрийді митрей луканы илюке темірші иван тілмаш антон болып атала беретін кузмамен ортақтасудың өз шарты болатын жер біздікі тұқымды дән тең ортақ ал көлік күші олардан біз жақтан көктемгі егіс кезінде және жиын терін уақытында көкем жүреді дәм тұзымыз бірігіп айран сүтке бар болса таршылық жасамаушы ек гончаровтар көктемде тайлы тұяғымен түгел көшіп келетін екі арбаға жүгін темір соқа тырмасын арта жүреді әкем мен көзіма шал қатар жүріп жерді өлшейді де көп алаңдамай өңдеуге кіріседі көкем соққа ұстап атқа қамыт кигізуді үйренген соң құлшынып жер жыртады екі соқа тізбектесіп қара жердің қыртысын толқындай тіліп барып жатады қиқалы қыртыс дөңбекшіп барып жалданып қалғанда мен соқа соңынан қызықтап жүгіруші ем парлап жеккен төрт жирен ат соқаны қиналмай сүйрейтін біз василий екеуміз атқа мініп тырма бастырамыз гончаровтың кемпірі әр түрлі жапырақтың тәтті көже жасайтын бәріміз соған таңырқаушы едік гончаровтың үй іші ірім бұтағы жайлы кейінірек айтармын әзірше өзге жайға тоқтала тұрайын қыстың бір сарынды қысқа күні мен созылған шұбалаң түндері таусылып көктем келді наурыз айы ерекше бір көрікпен ерекше сәнмен бар мейірбан мінезбен өлкемізді жайната берді шуақты күн молайып шұғылалы сәттер елді қызықтырған кез жер бетіне тебіндеп шыққан шөп төңірекке жасыл кілемін жая бастады ағаштар бүршік атып жапырағын жаймақ атам еккен жеміс ағаштарының да бұтақтары бадана бүршікке кенеліп тұр төңіректің бәрі босанып баяу балқып жатқандай тек алатаудың мұз бүркеген шыңдары міз бақпай ызғар шашады аспанда тырна тізбегі көрініп айналадан құс таусы естілген болады мал төлдеп рахаты мол мазасыз сәттер көбейді бір күні қасқа сиыр бошалап көкем бұзауын тартып алды үлбіреген танауына еппен үрледі де төселген сабанға жатқызды ұрпақ деген қандай тәтті еді шіркін әлгінде қиналып жатқан сиыр орнынан тұрып керемет қызғанышпен өз төліне төнді маңына жан адамды жолатар түрі жоқ жақындаған кісіні мүйізімен жасқап қойып шаранасын жалай бастады бұжыр тілі бұзаудың тықыр жүнін жалаған сайын төлдің үсті кеуіп әлдене беретін сияқты енді ол мөлдір тамшыдай таза жұмсақ тұяқтарымен жер тартып ұмтыла бастады осынау тірлікке келген соң жұмыр жерді нық басқысы келгендей денесін әрең көтереді сидиған әлсіз аяқтары қалтырап ұзақ тұралмай қайтадан бүгіліп кетеді бұзау сабанға сауыры тиіп жатып қалады енесі болса тұмсығымен сүйемелдеп бауырына икемдейді бұзау да алғашқы шарасыздыққа көңгісі келмей ұмтыла береді ұмтыла береді ақыры алғашқы қадамын да жасады енді ол тұмсығын әзер көтеріп енесінің бауырына апара бастады уыз сүтке жетуге ұмтылады алайда ебедейсіз үлкен басын көтере алмай қайта сүрінеді тағы да ентелей тұрып емшек іздейді осы сәтте көкем жақындады да ала көзденіп қызғаныштан шатынап тұрған сиырды айқайымен жасқап бұзауын теліді ана мен баланың табысқан сәтінен тәтті нәрсе жоқ екен ғой әлгінде ғана бізге мүйізін қадап қызғаныштан тыным таппай тыпыршыған қасқа сиыр бұзаудың ерні желінге тиісімен біртүрлі рахатқа бөленіп көзін жұмып тұра берді оқтын оқтын мейіріммен меңкіренген үнінен біз мал екеш малдың да қуанышын шын сезінгендей едік бір қарасақ қойнына қоңыр қозыны қысқан күйе жалаң аяқ жалаң бас сыр жүгіріп әлиман келеді екен мәз мейрам боп күліп келеді соңынан жан ұшыра маңырап қара саулық қалар емес төліне ұмтылып әлиманның төңірегін шыр айналады сонау беткейде әлі қыстық жүні түлей қоймаған жабағылар тасыраңдай ойнақтап көктем қызығына өз үлесін қосып жүр күні кеше еңсені басқан қыстың ауыр күндерінен белгі қалмағандай бүкіл дүние ерекше шаттыққа еніп кеткен сияқты жұрт көктемгі егіске қамдана бастады көкем балта балғасы қолынан түспей соққа саймандарын жөндеумен жүр әр үйдің алдында үлкен қара қазан асылып наурыз көженің иісі шығады ырыс алды кеңшілік басы молшылық жолы осы наурыз көжеден басталатындай бұл күні еш әйел қазанына таршылық жасаған емес қайда барсаң да қатығы мол бидай көжеге қарық боласың ел жаңа жылын жарқын кезеңін осылайша ашық бейіл, ақ жарқын көңілмен қарсы екен ғой онсыз да қонақжай халқымыз әсіресе наурыз күні қабақ шытқан емес қай үйге болсын қаймықпай кіріп қалаулы қонағындай төрінен орын аласың ел топ тобымен қыдырыстап дастархан үстінде ортақ тілектерін тоғыстырады аман есен наурызға жеткізгеніне шүкір алла көрер күніміз естер жырымыз бар екенде келесі наурызға да төрт көзіміз түгел жетейік десетін олар келген қонақтар наурыз көжені салт бойынша түгелдей тауысып шығуы керек кейбір әзілқой әйелдер осындайда құрбы қырдастарын аспен жазалауға тырысатын топ ішінде өзінің қалжыңдасып жүрген адамы болса оған наурыз көжені үлкен шараға қиып әкеледі әрі салттан асалмай, әрі санадағы діни сенімінен қаша әлгі құрдасы азаптанып отырып шарадағы көжені әрең таусар еді өзгелері күлкіге қарық болатын оның үстіне дастарқан иесі құрбысына тілек айтқан боп әзілдейді іше ғой көкжалым іше ғой тілегімнің зор екенін көрдің ғой өзгелерден артық деп жөнің бөлек деп сыбағаңды асырып отырмын бақыттың алдыңдағы шарадағы дәннің санынан да артық болсын деп күледі әлгі жігіт аз дем алып қасыққа қайта ұмтылады ниетіңе рахмет айналайыным бұл жақсылығыңды ұмытпаспын деп булыға міңгірлейді қасындағы кісілер онан сайын күлкіге мәз тезірек алсаңшы сауып суып қалады ғой бағың суымасын десең наурыз көжені ыстықтай ішер болар деп қоймайды әйел жігіт көжені үнсіз ұрттай береді ұрттай береді ол осылайша көжемен арпалысып отырғанда өзгелері күлкі әңгіме айтып қызықты шежіре қозғап ән салатын салтанат алды басталғанын сезіп бала шаға шексіз қуанатынбыз жазғы тұры қалмайды қыстың сызы масатыдай құлпырар жердің жүзі жан жануар адамзат анталаса ата анадан елжірер күннің көзі жаздың көркі енеді жыл құсымен жайраңдасып жас күлер құрбысымен көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал жалбаңдасар өзінің тұрғысымен түйе боздап қой қоздап қорада шу, көбелек пен құстар да сайда дуду, ду мен ағаш майысып қарағанда сыбдыр қағып болаңдап ағады су көл жағалап мамырлап қу менен қаз жұмыртқа іздеп жүгіріп балалар мәз ұшқыр атпен зырлатып тастағанда жарқ жұрқ етіп ілінер көк дауылпаз құс қатарлап байлаған қанжығаға қыз бұраңдап жабысып қылады наз шіркін абай көктем көркін жаз алдының жарқын сәттерін сенен әрлі сенен нәрлі етіп жырлай алған ақын бар ма екен сірә әкем көңілді кезінде бізге абай жайлы айтушы еді балаларым сонау жеті өзеннің ар жағында бізден алыс ауылда тобықты руынан шыққан абай деген кісі тұрады бүкіл елдің арын қорғаған ақылды азамат оған қоса асқан ақын оның өлеңін ел біткен жаттап әнін бүкіл дала шырқай екен дейтін сөйтсем ұлы абайды өлді деуге қимайтын халқымыз өмір бойы өз орталарынан оған орын сайлап сөйлейді екен ғой көкемнің сонау бір қиын жылдары ат айдаушы болып істеген бекеті фрунзе ташкент жолының бойында еді жұрт оны қара жол деп атайтын өйткені ауыл сыртындағы қыратты қуалап жатқан жолға алыстан көз тастасаң шексіз қара жолаққа ұқсайтын бұның өзі егіндік пен жер шабындықтың шекарасы сияқты еді алатау жағына ел малын шығаратын да еңіс жерге егін егетін алатаудың әр қырқасы текшеленіп көктемі де кезектесіп шығатын сияқты содан ба ел қырқа қуып көшіп отыратын жеріміздің осындай құбылмалы мінезін тоқмырза әзілге қосып отыратын алла тағала жерді жаратқанда біздің аймақты ұмытып кеткен екен таңертең шаршап тұрса бір аймақ үңірейіп бос қалыпты ашуланған тәңірі гималайдың мұзды шыңын сындырып лақтыра салса алатау орнапты сөйтіп жан жағына қарағанша әлгі мұз еріп селденіп барады екен мұны көрген жаратушы түстік таулардың бірінен бөлшегін жұлып алып арқырап аға бастаған мың бұлақтың алдына тастай салыпты сөйтіп мына қаратау орнаған дейді ал үлкен бөгетке ұшыраған су жинала жинала ақыры тікелей арна сала алмай теріс ағыпты теріс өзені солай пайда болса керек осылайша жеріміздің әр пышпағы әртүрлі болып шыға келген екен бір жері жемісті бір жері егісті бір жері асқақ бір жері тастақ бір жері шыңды бір жері қымды болатыны да содан деседі адамдары да алуан аңы да мол жанға керектің бәрі бар деп күлетін еді тоқмырза ақсақал